Алтын доп бар биікке шығар саты. Ең алғаш басталады осы адамнан. Сүйеді сондықтан да жақын жаты, бар ғалым, барлық қоғам футболшыны. Дей отыра ортаға алтын допты табыстауға Аманат партиясы жастар рухы жастар қанатының жетекшісі Нұржан Жетпісбайды ортаға шақырамыз. Ал ендеше алтын доп 2022 жеңімпазы Кәрім Бензема. Кәрім Бензема 2021-2022 оқу жылында халықаралық футбол турнирінде үздік шабуылшы номинациясының иегері. Испанияда өткен Ла Лига аясындағы ойындарда 27 гол соғып, ерекше көзге түскен. Отандарына адал, қоғамдық жұмыстарға өте белсенді.